Армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Нәрестелердің өмірін сақтауға көмектесетін аппарат енді Қарағандыда да бар. 28 миллион тұратын құрылғы қаншалықты тиімді. Бүгінгі күні қаладағы кәріз құбырларының 60%-ның тозығы жеткен. Биыл 43 шақырым сумен жабдықтау желісі ауыстырылады. Сарыарқа саңлағы дебат қозғалысының орталығында балаларды қорғау күніне орай дебат пікір таласы өтті. Достық кездесуге Қазақ-орыс лигасынан барлығы 4 команда қатысты. Бүгін елімізге қытайлық коронавак вакцинасының алғашқы партиясы келіп жетті. Препарат 500 мың дозаны құрайды. Енді жақын күндері аталмыш екпе қазақстандықтарға егіле бастайды. Айта кетсек, бұл коронавирус инфекциясына қарсы 4-ші вакцина болады. Денсаулық сақтау министрлігінде атап өткенде келіп түскен вакциналар партиясы қазақстандық және ресейлік өндірістің қолда бар вакциналармен қатар елдің барлық егу пунктерінде қол жетімді болады. Сондай ақ министрлік коронавак екпесін Қазақстан аумағында қолдануға мақұлдады және елде қолданылатын Казвак, Спутник V және Хаятвакс вакциналарының тізбесін толықтырады. Препарат плюс 2-8 градус температурада сақталады. Соңғы мәліметке сәйкес Қазақстанда екпенің бірінші компонентін 2 миллионнан аса адам алды. Өткен тәулікте елімізде коронавирус жұқтырған 1120 жағдай тіркелді. Оның 259-ы Қарағанды облысында анықталып отыр. Сондай-ақ біздің өңірде 365 адам сауығып шықты. Бірінші маусымдағы мәлімет бойынша 26383 қазақстандық індеттен ем қабылдап жатыр. КВИ шалдыққандардың арасында 629 науқастың жағдайы ауыр болса, 148 пациенттің жағдайы өте ауыр деп бағаланған. 95 адам өкпені жасанды желдету аппаратына қосылды. Жыл сайын Қарағанды облысында 19 мың бала дүниеге келеді. Оның 7% мерзімнен ерте туғандар. Оларға негізгі көмекті 6 перинаталдық орталық көрсетеді. Соның бірі облыстық клиникалық аурухана. Мұнда жыл сайын 5 мыңға жуғана босанады. Өткен жылы мұнда орта және ауыр дәрежелі асфиксияда 100-ге жуық сәби дүниеге келді. Алайда бұл үшін ауруханада арнайы құрал жабдықтар болмаған. Енді жаңа құрылғы нәрестенің өмірін қаншалықты құтқарып қалады. Бейнесюжетке назар аударыңыздар. Бұл аппарат босану кезіндегі асфиксияның ауыр түрлеріне байланысты жаңа туған нәрестелердің өлімін азайтуға көмектеседі. Ал ауруханаға Самұрық Қазына әлеуметтік жобаларды дамыту қоры мен Аяла қайырымдылық қоры қазіргі заманғы реанимациялық құрал жабдықтарды сатып алуға мұрындық болған. Бұдан бөлек Самұрық Қазына қоры Қарағанды облысында бұқаралық және бейімделу спортын дамыту, отбасы институтын қолдау, COVID-19-ға қарсы күрес аясында медициналық мекемелерді жабдықтармен жабдықтау сияқты бірқатар маңызды әлеуметтік жобаларда іске асыратынын да атап өтті. Аталған жоба аясында электроэнцефалография, монитор мен автоматты басқарылатын гипотермия аппараты сондай-ақ пациенттің мониторы сатып алынды. Осының барлығы сәбилер өлімі деңгейін төмендетуге сондай-ақ жаңа туған нәрестелерде асфиксияға ұшырау нәтижесінде мүгедектіктің ауыр түрлерінің дамуын болдырмауға мүмкіндік береді. Біз денсаулық сақтау саласында бірқатар жобаларды жүзеге асырудамыз. Соның арқасында жыл сайын мүгедектігі бар 7000 астам бала қазіргі заман орталықтарда тегін оңалтудан өте алады. Қазақстанда емделмейтін диагнозы бар шамамен 100 бала шетелдік клиникаларда емделеді. 600-ден астам ерекше бала бейімде осы спортмен айналысады. Ал 10,5 мың бала түзету кабинеттер мен инклюзивті орталықтарда мамандардан көмек алды. Терапиялық гипотермияны алғашқы 6 сағатта, тіпті жаңа туған нәрестенің өмірінің алғашқы минуттарында қолдануға жет. Сонда ми жасушаларының жұмысын қалпына келтіруге мүмкіндік бар. Егер мұндай аппарат ауруханада болмаса, бала орталық жүйке жүйесінің ауыр функционалдық зақымдануымен қалып, тіпті қайтыс болуы мүмкін. Проблема гипотермия. Қазақстандағы бала өлімі мен мүгедектікті азайту үшін ең маңызды қондырғыларды орнатып келеміз. Нәтижесінде 100-ден мың баланың өмірі құтқарылды. Біздің қор елімізде ең озық медициналық әдістемелерді енгізуді көмектесуге ұмтылады. Соңғы 5 жылда біз перинаталдық орталықтарда автоматты басқарылатын гипотермияға арналған жабдықтармен жабдықтау бойынша белсенді жұмыс жүргізудеміз. Бүгін біз бұл жабдықты Қарағандыға бергенімізге қуаныштымыз және басқарылатын гипотермия жобасының бас
серіктесі, Самұрық қазына әлеуметтік жобаларын дамыту қоры. Аппарат 28 миллион теңгені құрайды. Жабдықтар өмір сыйлайық республикалық жобасы аясында тапсырылды. 14 жыл ішінде бұл жоба Қазақстанның 36 қаласы мен 67 медициналық мекемесін қамтыған көрінеді. Өкінішке орай елімізде сәби өлімі бойынша Қарағанды алдыңғы қатарда. Қарағанды облысы үлкен ғой, енді қаншама адам тұрады бұл жерде, және бала өліп жүрде, былтырда көбейіп атырмына, мың баланы алғанда, жетіде сегіз бала қайтыс болып атыр осы туысы менен. Сондықтан мына аппаратура осы облыста бірінші, сол себепте мен ойлаймын, бұл көп көмектеседі, өзінің көмегін көрсетеді. Бала өлімі бойынша Қарағанды облысы нешінші орында тұр, Қазақстан бойынша? Қазақстан бойынша мен айтуым керек, 16 осы облыстардан, 2 қала, 3 қала облыстардан 11 облыста қазір бала өлімі былтыр азайды 5%-ға. Ал Қарағанды облысы тағы 1-4 облыс, олар әлі бала өлімі көбеюде. Сондықтан бұл жерге нау аяланың да осы жаққа әкелгенінің бір себебі сол. Айта кетейік, Аяла қайырымдылық қоры 2007 жылғы мамырда құрылды. Қордың миссиясы Қазақстандағы қайырымдылық дәстүрі мен мәдениетін тәрбиелеу. Қор назарды қажет ететін проблемалық аймақтарды анықтайды және оған көмектесе алатын демеушілерді тартады. Ал Самұрық қазына әлеуметтік жобаларды дамыту қоры барлық компаниялар тобына халық үшін әлеуметтік маңызды мәселелерін шешуге бағытталған қайырымдылық жобалары мен бағдарламаларын іске асырады. Айнұр Шалғымбай, Аманқожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінде қалада сумен жабдықтау және кәріз құбырлары 60% жөндеуді талап етеді. Бұл Пришахтинскіде су құбыры желілерін ауыстыру жұмыстары жүріп жатыр. Бұл мақсатқа 2 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Құрылыс толығымен бұл аяқталады деп жоспарланып отыр. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек елді мекендегі әлеуметтік маңызды нысандарды аралап қайтты. Қарағанды су компаниясы бұл қаладағы 43 шақырым су құбыры желісін жаңғыртуды жоспарлап отыр. Ал жалпы ұзындығы шамамен 29 километр Пришахтинск елді мекеніне тиесілі. Құрылыс жұмыстары былтыр басталған және бұл аяқталады деп көзделген. Жоба құны 2 миллиард 166 миллион теңгені құрайды. Осылайша 21, 22 және 23 шағын аудандар, техника және жаңа техника, көлік цехы мен финкентіні тұтынушылары жаңартылған сумен жабдықтауға қосылады. Айта кету керек, бұл жұмыс Нұрлы жер жобасы аясында жүзеге асырылып жатыр. 28900 жалпы өзінің көлемі. Осы күнге дейін былтырғы мерзімде 16900 бітірді. Биылғы мінекі жаңа айтып отырмын ғой, 2,5 шақырым метр соны күздің аяғына дейін толықтай бітіреміз деп ойлап отырмыз. Айта кету керек, мұндағы желілер 100% тозған. Жұмыстар аяқталған кезде қызметтердің сапасы артып, қысым жақсарып, желідегі су шығыны азаяды. Әлиханов көшесіне келетін болсақ, мұнда сумен жабдықтау желілерінің монтажын биылғы жылы аяқтау көзделіп отыр. Бүгінде 4 шақырым желіні ауыстыру жұмысы қалған. Қарағанда сумен жабдықтау және кәріз құбырларының 60% жөндеу талап етеді. Бұл шамамен 700 шақырымды құрайды. Олар бойынша инвестициялық бағдарламалар бар, және өзіміздің ішкі жөндеу бағдарламамыз да іске қосылған. Барлығында кестеге сәйкес ауыстырып отырамыз. Сондай облыс әкімі Пришахтинскідегі аулалар мен гүлзарларды абаттандыру жұмыстарын бағалады. Көшелерге жарықтандыру тректері, орындықтар мен қоқыс шашықтары орнатылып, төсемдер салынған. Сондай балалар ойын және спорт алаңдары орнатылды. Надо хорошо посадить. Посадили, да? Да. Еще что? У нас сейчас питоний идет, озеленение клумб. Первый этап у нас 450 саженцев было ель, береза. Вот здесь у нас мечеть будет строиться. Медресе, вот на этой территории площадки. Содан кейін аймақ басшысы Атлант жаңа спорт кешенін аралап көрді. Ғимаратта бассейн, топтық сабақтарға арналған үш үлкен зал, күрес және бокс залдары бар. Оған балалар мен ересектер қатысады. Сондай-ақ биыл Октябрь ауданының 55 ауласы абаттандырылады. Бүгінде 11 футбол алаңына ақша бөлінген.
где большие дворы, уже не по одному, а по два устанавливают детских площадок. 50 нам в этом году выделено, мы поэтапно идем. То есть 50 на следующий КСК год. Поддерживают? КСК поддерживает. Да. Состояние их потом КСК поддерживает? Да, поливает, поддерживает. Хорошо. Жұмыс сапары соңында Жеңіс Қасымбек облыс орталығының су құбыры желілерін ауыстыру жұмыстарын бақылауда ұстауды және аулаларды абаттандырумен айналысатын ұйымдарды мұқият қадағалауды тапсырды. Жазғы демалыста балалардың қауіпсіздік мәселесі қашанда өзекті болып қала бермек. Осыған орай облыс әкімі барлық бағыт бойынша шараларды күшейтуді талап етті. Сондай-ақ аулалардағы ойын алаңдарының жағдайын тексеруді тапсырды. Балалардың құқықтарын қорғау және қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар туралы білім басқармасының басшысы Гүлсім Қожахметова мен полиция департаментінің жергілікті полиция қызметінің бастығы Қуаныш Зарубаев баяндады. Тәртіп сақшылары мамыр айында балалар өгей әкелермен тәрбиеленіп жатқан отбасыларды тексеруді бастады. Полиция қызметкерлері қолайсыз отбасылармен және жас өспірімдермен жұмыс істеу әдістерін қосымша оқыған. Кроме того, совместно с управлением образования... Білім басқармасымен бірлесіп, жазғы демалыс кезінде кәмелетке толмағандар арасындағы құқық бұзушылықтарының алдын алу бойынша қосымша іс-шаралар жоспары әзірленді. Қоғамдық тәртіпті сақтауға және балалардың демалыс лагерлерінде алдын алу жұмыстарына ерекше назар аударылады. Түнгі уақытта көңіл көтеру орындар бойынша және саябақ пен гүлзарларда рейд шарасы жалғасады. Сондай-ақ патрульдеу нарядтары қалалық жағажайлар, су айдындары және азаматтардың басқа да көпшілік демалатын орындар жанында кезекшілік ұйымдастырылады. Мектептер мен колледждердегі қауіпсіздік туралы Гүлсім Қожахметов айтып берді. Білім ал автоматтандырылған жүйесінде әлеуметтік педагог модулі құрылды. Өңірде балалар қауіпсіздігі бойынша 70 мектеп бапкері даярланған. Балалардың жазғы уақытта демалу қамтамасыз ету үшін 19 мыңнан астам оқушыны қамтитын қала сыртындағы 11 лагер дайындалды. Жалпы жазғы демалыспен, жұмыспен қамтудың барлық түрлімен биыл 190 мыңнан астам оқушыны немесе 1-10 сынып оқушыларын қамту жоспарланып отыр. Қазір балаларды қабылдауға дайындық жұмыстары жүргізілуде. Барлық лагерлер облыстың бас санитарлық дәрігерінің рұқсатымен ғана ашылады. Балалардың қауіпсіздігі мектеп қабырғасындағы шаруамен ғана шектелмейді. Көшеде, қоғамдық орындарда, тіпті демалыс кезінде де оқушыларды бақылау қажет. Тері жолға түспеу үшін тәрбие беру керек. Осы мақсатта аймақ басшысы барлық бағыт бойынша шараларды күшейтуді талап етті. Балаларға қатысты қылмыс жағдайын жақсарту үшін барлық құрылымдардың, мысалы, полиция, қорғаншылық және қамқоршылық, денсаулық сақтау, әлеуметтік қорғау, мәдениет және спорт органдарының әкімдіктердің бірге жұмыс істеу маңызды. Осы бағыттағы жұмысты тиімді жүзеге асыру үшін біз 2021-2024 жылдарға арналған Қарағанды облысының білім беру ұйымдарына, білім беру процесіне қатысушылардың кешенді қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі жол картасына сәйкес қауіпсіздік жөніндегі шараларға қаржы бөлу мәселесін қолдадық. Бұл бағытта жұмыс жалғасын табатын болады. Сондай облыс әкімі Жеңіс Қасымбек күн сайын балалар алаңдарының сапасы бойынша көптеген хабарлама мен шағым алатын атап өтті. Сол себепті барлық аудан мен қалалардағы аула алаңдарын тексеру қажет. Балалардың жарақат алу қаупін барынша болдырмау үшін жөндеу жұмыстары жүргізілуі тиіс. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртауда 3 жыл ішінде 2 миллиард теңгеге жуық соманы қолма-қол ақшаға айналдырған қылмыстық топ ұсталды. Қылмыстық әрекеттер нәтижесінде мемлекетке төленбеген салық түрінде шамамен 200 миллион теңге көлемінде залал келтірілген. Теміртауда ұйымдасқан қылмыстық топ жұмыс істеген. Ол жалған есеп құжаттарын жазып беру арқылы жосықсыз салық төлеушілерге салық төлеуден жалтаруға көмектескен. Осындай қылмыстық іспен айналысқан 8 жалған фирма анықталды. Нәтижесінде мемлекетке шамамен 200 миллион теңге көлемінде залал келтірілген. Қазіргі уақытта қылмыстық іс сотқа жіберіліп, топтың ұйымдастырушысы және сыбайластарының бірі қамауға алынды. Қарағанды облысы бойынша экономикалық тергеп тексеру департаменті мүшелері 3 жыл ішінде 2 миллиард теңгеге жуық соманы қолма-қол ақшаға айналдырған қылмыстық топ қызметін жолын кесті. 6 адамнан құралған ұйымдасқан қылмыстық топ Теміртау қаласында жалған есеп құжаттарды жазып беру арқылы адал емес салық төлеушілерге салық төлеуден жалтаруға көмектесу мақсатымен қызмет еткен.
Хабарымызды жалғастырамыз. Осы жылы еліміздің мәдени астанасы деп танылған Көкшетау қаласына мәдениет қызметкерлері күніне арналған рухани қазына 3-ші республикалық фестиваль өтті. Байқау қорытындысы бойынша облысымыздың кітапханасы, музей және мәдени демалыс саласындағы қызметкерлері жүлделі 7 номинациямен оралды. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі мәдениет саласы мекемелері мен қызметкерлерін ынталандыру мақсатында осымен 4-ші жыл фестиваль өткізіп келеді. Биылғы жылы байқау 50 номинациядан тұрды. Шараға қатысу үшін мемлекеттік мұражайлардан, кітапханалардан, қоғамдық орталықтар мен ауылдық клубтардан 313 өтінім келіп түскен. Қарағанды облысынан 25 аталым бойынша 22 өтінім берілді. Критерии были достаточно сложные. Қатан талаптар бойынша таңдалып алындық. Еліміздің түкпір-түкпірінен кіл мықтылар жиналды. 3 күнге созылған фестивальда мемлекетіміздің жанашырлары жиналды. Мұражай күнімен тұспа-тұс келген бұл шара көбімізді қуантты. Еңбегіміз бағаланғанына ризамыз. Жалпы Қазақстан бойынша 52 жеңімпаз анықталса, оның жетеуі облысымызға үздік номинациялармен оралды. Соның бірі музей ісі саласындағы мәдениет жанашыры атағына ие болған Жезқазған қалалық тарихи-өлкетану мұражайының қызметкері Эльвира Мұхамедина. Оның айтуынша, бұл байқау өз жұмысына деген сүйіспеншілікті одан әрі арттырып алдыға ұмтылуға ынталандырған көрінеді. Осы жылы мәдени астана ретінде Көкшетау қаласы сайланған болатын. Бір үлкен зор қуанышқа ие болдық. Осы Көкшетау Бурабайда осы номинациялығыны марапаттап, әртүрлі семинарларға, тәжірибелік алаңдарға қатысып, өзіміздің білімдерімізді шыңдап, және марапаттау рәсіміне қатысып келдік. Мен енді өз басым ойлаймын, мен тек қана экскурсия жетекшісі немесе экспозиционер ғана емес, сонымен қатар мен музей педагогикасы бағытындағы бағдарламаның авторымын, және де болашақта инклюзия бағыты бойынша, осы музей педагогикасы бойынша жұмыстарды қолға алғым келеді. Естеріңізге сала кетсек, шара мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен 18-21 мамыр аралығында Көкшетау қаласында өтті. Байқау пандемияға байланысты онлайн форматта болды. Үміткерлер бейнефильм, презентация және портфолиоларын жіберген. Дидар Қалқатайқызы, Даниил Тарасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 31 мамыр 20-шы ғасырдың басында талайды сарсанға салып, қасырет шектірген саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Атаулы дата елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен 1997 жылдан бастап атап өтіледі. Еске алу шарасы шаһарымызда да жалғасын тапты. Бір ғана Қазақстанның өзінде сол жылдары 103 мыңнан астам адам тұтқындалып, оның 25 мыңнан астамы ату жазасына кесілді. Оның ішінде ұлт зиялылары да солақай саясаттың құрбанына айналды. Халық жауларын анықтау бойынша жоспарлы жұмыс жүргізілген, сол кездердегі қатыгез саясат нәтижесінде қуғын сүргінге ұшырағандардың өздері ғана емес, олардың жақындары да жапа шекті. Бүгін елімізде түрлі жиындар мен маңызды шаралар ұйымдастырылып, тарихи күннің мән-маңызы түсіндірілді. Ардагерлер кеңесінің атынан басқа ұйымдардан діни қоғамның адамдарынан кеп осы жерге құран оқылып, басқа діндердің өзінің шаралары өткізіліп жатыр. Әрине, құрбандыққа жазықсыз кеткен адамдардың саны аз емес. Соның ішінде бүкіл кеңес үкіметін алатын болсақ, соның ішіндегі ең көп осы Орта Азия елдерінің ішіндегі құрбан болған адамдар біздің Қазақстанның адамдары болып отыр. Қаламызда саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу рәсімі жапа шеккен жандардың құрметіне қойылған ескерткішті маңында өтті. Онда Қарағанды қалалық мәслихатының хатшысы Құдайберген Бексұлтанов, Қарағанды қаласы әкімінің орынбасары Нұрлан Бекенов және зиялы қауым өкілдері ескерткішке гүл шоқтарын қойып, қуғын сүргін құрбандарын бір минут үнсіздікпен еске алды. Бабаларымыздың ішінде қаншама қазақтың арыстары кетті, беткістер қаймағы кетті, соның бәрінен айырылып қалдық. Сондықтан да бүгінгі күні ешқашанда ешкім, оның ішінде жастар, бұл жағдайды ұмытуға тиіс емес. Сонымен қатар репрессия жылдары Қазақстанға 800 мың неміс, 102 мың поляк, 19 мың корей, 507 мың солтүстік Кавказ елдерінің өкілдері жер аударылды. Сондай қазақ жеріне күшпен қырым татарлары, түріктер, гректер, қалмақтар мен өзге де ұлт өкілдері көшірілді. Барлық жиналған қауым құрбан болған жандарды жадымыздан шығармай, өскелең ұрпаққа жеткізу керектігін атап өтті.
Айнур Шалғымбай, Данил Тарасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа саналағы дебат қозғалысының орталығында балаларды қорғау күніне орай дебат пікір талас өтті. Достық кездесуге Қазақ-орыс лигасынан барлығы 4 команда қатысты. Негізгі тақырып атана балаларының телефонын тексеру керек пе, және балаға вакцина салдыртпаған жағдайда ересектерге айыппұл салынған дұрыс па. Сарыарқа дарыны аймақтық ғылыми практикалық орталығының ұйымдастыруымен оқушылар арасында достық кездесу өткізілді. Командалар ұсынылған екі тақырыптың жақтаушы және даттаушы тараптарын зерттеп келген. Ойынның алдында жеребе тартылып, позициялары анықталды. Бұл дебатқа пікірсайыс ойындарына министрдің өзі өте үлкен не қойып жатыр ғой, көңіл бөліп жатыр. Яғни балалардың бұл өзін ортада сөйлей алуына, ұстай алуына, өз ойын жаңағы жетік білдіруіне жүйелеп, жетік білдіруіне өте септігі тигізеді. Өте жақсы, бұл орталықта жаңағы балалар өздері бір-бірімен сөйлеседі, жаңағы бізде телеграм нелер бар, сол жерлерде балалар өте жақсы пікір алмасып, жаңағы ой біліктіліктерін арттырып отырады. Пікір сайыстың ұраны ойында қарсылас болсақ та өмірде доспыз. Алайда дебат кезінде жеңіске ұмтылған Рахметжан Ақнар ата-ана балаларының телефонын тексеру керек пе тақырыбында жақтаушы тарапты ұстанды. Үкімет ретінде бұл тақырыпты қолдаймыз. Яғни бала, ата-ана баласының телефонын тексеріп тұру керек деп есептейміз. Яғни, өйткені қазір білесіздер, қазіргі заманда көптеген қылмыстар болып жатыр, көптеген зорлық-зомбылық болып жатыр. Соның барлығын алдын алу үшін ата-анасы қатаң болмаса да бір рет қарап шығу керек. Және баласымен әрине сұхбаттаса отырып, баласына бағыт бере отырып, неге бұл дұрыс емес дегенді түсіндіре отырып. Ойын американдық парламенттік форматта өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұндай достық кездесулердің басты мақсаты дебат қозғалысын дамытып, әрі команда арасында тәжірибе алмасуына үлес қосу. Дидар Қалқатайқызы, Данил Тарасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріз кесе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуларызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.